Йоконы, пятнашканы сатып алдым. Ашыл, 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 ашыл. Кеттік. Ана Йоконы аппақ пятнашка алған болатынмын, достар. Алдыңғы видеода біздердің семерка болған бізде, соны ауыстырдым, маған да оплата берді. Так, осындай, міне, пятнашка алып алдым. Енді, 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 енді. Так, достар, так, енді осындай пятнашка. Енді, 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 міне, бір номер қойып алу керек. Ей, бір номер қойып алайын, ей, бір номер алайын, ей, кетмей. Эх, достар, номер қоймадым, қымбат екен. Ей, бір диск алдым, рельсы деген. Міне, осы ақшам жетпей қалды. Міне, дисктер осындай зыңқытай. Енді бұны тағы сататын боламыз. Бұл вложение болды бізде. Қай жер сонда десеңіздер, моторы не, привозной болды. Привозной моторды ауыстырдық, мінекей, новый мотор салдым. Сосын номерге жетпей қалды. Ей, жарайды. Опа, бір учетқа тұрғызбадым. Енді, енді, енді біздің вообще көшеде деген, вообще деген полиция жоқ деген деген. Ана жақта тұрады, бірақ оған көрінбесең болды әйтеуір. Айтасың, осындай, осындай, учетта тұрған жоқ дейсің, болды. Так, енді қазір біз колесаға салып қоятын боламыз. Кеттік. Достар, колесаға салып қойдық өзі. Біздер дейтін қазір уже келемін дедік те, күтеміз енді, енді. Ей, балам, бұл пятнашка қай жақта тұр екен? Телефоннан көріп жүрсің. Енді, міне, папа, енді бұл колесада тұр, міне, осы жерден. Так, бір екі жоқ, 1 километр бар екен әлі, айдай бер. Е, болды ғой, ей, қазір осы пятнашканы алып беремін. Ойбай, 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 мынау машина мықты, ей. Или 99-да дейсің ба? Хе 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 хе. Жарайды, ей, пятнашка сен ала бер. Осы 99 айдап жүре беремін. Пятнашка саған ұнайды ғой негізінде. Айдай берейін, қазір тауып аламыз. Иә, енді ана жақта екі мықты пятнашка. Енді, енді, енді көреміз сол. Сен көріп берсең болды, мен машина осы. Сен барып бензин құйып қойшы ана машинаға бір. Осыны ана жақта тоқтайық, бензин құйып қой, бәрін істеп қой, майын ауыстырып, бүкіл ана пятнашканы қарап ала беремін мен. Е, жарайды, жарайды. Уф, екеуің қашан келеді ей мыналар, ей, қашан келеді, ей? Қазір осы күтеміз, достар. Ассалаумағалейкум. Е, уағалейкум ассалам. Қалайсыз, аға? Сіз өзіңізге ма? Е, жоқ, балама ғой. Балама бензин құйып жатыр ана жақта. Бізде не бар ғой, бізде не еді, андай 99 аяп көрсе бола ма? Иә, айдап көріңіз. Иә, уа, аппақ, аппақ көйлек, аппақ деп қойса, енді мықты машина сияқты еді вообще. Иә, негізі мотор привозной болған, негізі новый мотор салдым ғой. Мықты негізі машина. Е, түсініп тұрмын ғой, балам, болды ғой. Хе хе. Опа, опа, уи, уи, суета, мынау суету дейсің ғой. Енді қанша деп тұрсың мына? 100 000 рубль. 100 000 рубль. 99, 90-ға берсейші, 90 000 рубльға берсейші. Енді, аға, сізге 95 мыңға берейін. Ей, жоқ, ей, 90 мыңға берсей, братан, енді берсей енді. Жарайды, 93 мыңға алыңыз. Жарайды, жарайды, 92 мыңға берші. 93 мыңға алыңыз деген, новый машина ғой. Ей, жарайды, 93 мың, келістік. Қазір балам келсін, аламыз. Алдым мен, ақшаңды жіберемін, полностью төлеймін. Былай наличный беремін, сосын Каспиге лақтырамын ғой. Е, болды ғой, аға, айтсаңыз болды ғой. Ей, хе хе, хе хе, ха хи хи, ахи хи, пи хи де. Қазір күте тұр, қазір, міне, қазір күте тұр. Так, болды, балам. Жіберіп қойдым, мә, наличный. Все, аға, мен бара берсеңіз болады. Мен новый машина ауылға апарып тастайсыз ба? Қай жақта бар, ей? Телефоннан көріп жіберейін, так. Қай жақта екенін апарып тастайын, ей, айта берсей. Иә, не жақта, анау статуэтка бар ғой, Махачкала деген, сол жақта ғой. Е, болды ғой. Мына пятнашка ұнады маған, диск та ұнады екеуіне. Пятнашка мен айдаймын, мен балам 99 айдаймын дейді деп қоясың да. Ей, жай, пятнашканы балам айдайды ғой, 99 мен айдаймын, хе хе хе. Біз Лада жақсы көреміз балам екеуміз, иу, хе хе хе, суета деп қоясың ғой. Тез апарып тастайды. Иә, міне, аға, осы жерде ғой, осы жерге қалдырып кете беріңіз. Өзім сөйлесіп, өзім айдап беремін. Ей, жолың болсын, давай, осы жерден қалдырып кетейін, Иә, осы жерден қалдырып кетіңіз. Мхм, міне, түсе бер. Все, давай. Давай, давай. Ассалаумағалейкум, аға. Ой, аға деппін ғой. Қалайсың, брат? Ей, жақсы, мен қалың ғой. Ей, жақсымын ғой. Енді Приораны алып кетші. Ой, Приораны шашармын. Бір андай не алмасам, иномарканы, Ладаларын шашармын енді саған. Жарайды, қанша, қанша бұл? 200 мыңнан тұрады ғой негізі. Е, сіз 150 мың дедіңіз ғой. Ши, қалжыңдаймын, қорқып кеттім ба? Ақшаң жоқ па? Енді білесіз ғой, енді білесіз ғой деймін, білесің ғой енді, ақша жоқ қой енді, машина алу керек дегендей. Е, білемін ғой енді, ёкарный, маған да ақша керек қой, ёкарный. О, мына былай мықты машина екен, иә, негізі. Ей, мықты айтып отырмын ғой, ю десең ғой. Ей, алайық сосын. Қаншаға аламын деп отырсың? Бір енді 100 мыңға берсең, 100, бар ақшамды айтайын, 123 035 теңге. Ей, жарайды, ей, осыны ала берші. Точно ма, брат? Шаршап кеттім ғой Приорадан просто ше. Мә, брат, все, давай сен, все, давай, сен түсіп кет. Ой, рахмет. Ой, давай. Ё-моё, достар, мынаны қараңыздар. Ё-моё, бір лохтан сатып алдым, короче. Лох маған бере салды, прикиньте. Өтіріктен айта салғансың ғой негізі, түспейді деп ойлап жатқан едім. Жаяу қайтамын ба десем, уах, Приора сатып алдым. Иу. Достар, енді осымен біздің видеомыз аяқталды. Сау саламат болыңыздар. Видео ұнаса, лайк басыңыздар видеоға, каналға тіркеліп, лайк басып, видеоны до конца көргендеріңізге рахмет. Давайте, достар.